Абай облысы құрылғалы денсаулық сақтау саласында ілгерілеушілік басым. Басты жобалар мен жаңалықтар туралы тілшіміз баяндайды. Облыста халыққа алғашқа медициналық көмек көрсететін емханалар саны тапшы. Бұл олқылықты жою мақсатында аймақта 65 емхана салу жоспарланған. Олардың құрылысына 10 миллиард теңгеден артық қаржы қарастырылмақ. Олардың 57-сінің құрылысы биылғы жылы басталады. Ол өңірдегі медициналық қызмет сапасын жақсартуға ықпал етпек. Балалар денсаулығына қатысты өңірде МРТ аппаратының жоқтығынан тұрғындар балаларын тексерту үшін өзге аймақтарға сабылатын. Облыстың құрылуымен бұл мәселе шешімін тапты. Іс-қимылы шектелген балалардың мамалары келіп, біздің облыста МРТ жоқ, біз Астанаға, Алматыға, Өскеменге апаруға мәжбүрбіз деп бір сұрақ қойған болатын. Соны біз енді осы облыс орталығы ашылғаннан бері 30 декабр МРТ аппаратын бірінші іске қосып, екі науқасты сол кезде өткізген болатынбыз. Балаларға арналған жұқпалы аурухананың жағдайы сын көтермейтін. Ғимарат ескі талапқа сай емес. Сондықтан аурухана жаңа ғимаратқа көшірілді. Қазірде балалар қызыл кордонда араб әмірлігі салып берген ғимараттағы ауруханада ем қабылдайды. Онда барлық қажетті жағдай қарастырылған. Кең әрі жарық. Қарқынды емдеу бөлімі жаңаша жабдықталған. Ауруханада өз асханасы бар. Бұрын балаларды тамақтандыру қиынға соқса, қазір бұл шешімін тапты. Старое здание находилось по Гагарина. Ескі ғимарат Гагарин көшесінде орналасқан еді. Онда кішкентайларды емдеуге мүлде жағдай болмаған. Ғимарат санитарлық талаптарға сай келмейтін. Енді бәрі басқаша. Облыс әкімі Нұрлан Оранхаевқа алғысымды жеткізім келеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Марат Сандыбаевқа да рахметімді айтамын. Онкологиялық ауруларды емдеуді жабдықтауда жақсара түсті. Семейде биопсияға жасайтын жаңа құрал орнатылған. Ол арқылы омырау обырын операциялық жолмен емдеу жеңілдеді. Мы внедрили технологию. Біз сүт безі қатерлі ісігі бар әйелдерге арналған лимфа түйіндерін диагностикалау технологиясын енгіздік. Бұл не береді? Дертті анықтау үшін дәрігерге операция жасаудың немесе лимфа түйіндерін алып тастаудың қажеті жоқ. Сонымен қатар Жапониядан келген серіктестер бізге операция кезінде қан кетуді азайтуға мүмкіндік беретін бірегей хирургиялық жабдықты сыйға тартты. Қазір Семейде радионуклеидтік терапияның бірегей бөлімшесінің жұмысы жалғасуда. Жарты жылдың ішінде Қазақстанның түкпір-түкпірінен 270 пациент ем алды. Ал жақын арада онкологиялық орталықтың аумағында жаңа хирургиялық ғимараттың құрылысын бастау жоспарлануда. Сонымен қатар қалада балаларды оңалту және ерте араласу орталықтары сәтті жұмыс істейді. Онда балалар толғаннан кейін бірден кәсіби көмек алады және 18 жасқа дейін оңалтудан өтеді. Облысымыздың кешенді даму жоспарына сай Семейде 5 медициналық нысан салынады. Мұның барлығы өңірдегі медицина деңгейін көтеретін маңызды қадамдар. Нұргүл Садықова, Ботагөз Дандыбаева, Әділжан Бисенғазинов, Семей телеарнасы.